Қазақ тілінің жоғын жоқтап, мұңын мұңдап жүрген депутаттар тәртіп сақшыларына ана тілін үйретуді қолға алды. Халық қалаулысы әрі қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазы бүгін Ішкі істер министрлігі орталық аппаратының жеке құрамымен кездесіп, мемлекеттік тілді насихаттады. Айту керек, ішкі істер органдары іс қағаздарының барлығын 2007 жылдан бастап қазақ тілінде жүргізіп келеді. Одан бері мемлекеттік тілді дамыту мақсатында арнайы департамент құрылып, полицейлерге қазақ тілін үйретуде. Бізде жазу еш уақытта жеткен жетістікке қанағаттануға болмайды ғой. Бұдан ары қарай дамыту керек. Соның ішкі жолдарын қалай жүйелі жүргізуге болады? Мен енді білесіз, Астана қаласының тілдер дамыту басқармасында жүрген кезде біз бір жүйелі жұмыстар жүргіздік. Сол жұмысты осы министрліктің саласына енгізсе, бұдан да дұрысырақ, нақтырақ болады деп ойлаймын.